Армысыздар, осы сағатқа келіп түскен елдегі және әлемдегі маңызды жаңалықтарды қысқа-қысқа назарларыңызға ұсынамыз. Студияда Асылбек Тойбек. Мемлекет басшысы Қазақстан шахтасында болған өртке байланысты үкіметке және Қарағанды облысының әкімдігіне апат себептеріне жан-жақты тергеу жүргізу, сондай-ақ зардап шеккендерге қажет барлық көмекті көрсету жөнінде тапсырма берді. Үкіметке осы кәсіпорынға иелік ететін шетелдік компания мен жұмысшылардың қауіпсіздігін мүлтіксіз қамтамасыз ету жөнінде келіссөздер жүргізуді жүктеді. Шетелдік компанияға тиесілі кәсіпорындарда жиі қайталанатын апаттар олардың инвестициялық және өзге де міндеттемелерін өрескел бұзғанын көрсетеді. Аталған жағдайлар олардың Қазақстан нарығында қызмет етуіне қатысты шешім шығаруға ықпал етеді, делінген Ақорда баспасөзінің ақпаратында. Ал бүгін өкінішке орай Қазақстан шахтасында екінші жұмысшының денесі табылды. Шахтада авариялық құтқару жұмыстары түні бойы жүргізілді, қазір мәйітті беру шаралары жүріп жатыр. Еске салай, Қазақстан шахтасында өрт кеше 17 тамыз күні тұтанды, апат кезінде жер астында 227 кенші болды. 222 адамды жер бетіне жедел көтеру мүмкін болды, 8-і зардап шекті, енді қалған 3 адамды іздестіру жалғасып жатыр. Соңғы мәлімет бойынша ауруханада жатқан 2 шахтер жансақтау бөлімінен токсикология бөліміне ауыстырылған, жағдайлары ауыр. Жалпы зардап шеккен кеншілер саны 13-ке жетті. Қазіргі таңда өртті оқшалау бойынша 4 бөлімше жұмыс істеуде. Олар авариялық өндірістен температураны түсірумен айналысуда. Қалған жұмысшыларды іздеп табу үшін тағы 3 бөлімше Тау-кен шығарындыларын тексеруге жұмылдырылған. Барлық құтқару шараларын қабылдап жатырмыз. Қайтыс болғандардың туыстарына барынша қолдау көрсетудеміз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Алматы қаласына жұмыс сапарымен барды. Мемлекет басшысы сапар аясында қаладағы гидротехникалық инфрақұрылыммен танысып, бірқатар әлеуметтік нысанды аралап көреді деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар президент Алматы қаласының әлеуметтік экономикалық даму мәселелері жөнінде кеңес өткізеді. Жиынға үкімет мүшелері қатысады. Екі айдан кейін Алматы облысының бірнеше елді мекендерінің тұрғындары жоғары жылдамдықты интернетке тегін қол жеткізе алады. Мұндай мүмкіндік Талғар және Қарасай аудандарының қалалары мен ауылдарының тұрғындары үшін Алматы облысының цифрлық технологиялар басқармасы мен қазақстандық ірі телекоммуникациялық компаниялардың бірі арасындағы меморандумға қол қойылғаннан кейін қолжетімді болып отыр. Жеке үйге оптикалық талшық технологиясы бойынша байланыс желісінің құрылысы кестеге сәйкес 2023 жылдың 42 қазан айларында басталады. Қаскелең, Іргелі, Көксай және Шалқар ауылдарында қосылу 20 қазанға жоспарланған. Жоғары жылдамдықты интернетке қосылу бұрын қол жетімді болмаған жаңа қызметтерді енгізуге мүмкіндік береді. Халықтың әлеуметтік осал топтары үшін қосылуға квота көзделген. Абоненттік төлем мөлшері қосылу жылдамдығына байланысты болады. Қазақстанда 18600 шақырым жол цифрландырылады, яғни геоақпараттық картасы жасалып, бірыңғай базаға енгізілді. Бұл ауқымды істі жол активтерінің ұлттық сапа орталығы атқарып жатыр. Геокартаның арқасында белгілі бір жолдың параметрлерін жай күйін тіпті ой шұқырына дейін көруге болады. Сондай-ақ жөндеу жұмыстарын онлайн бақылауға мүмкіндік береді. Елімізде жолдың электронды картасын жасайтын және сапасын тексеретін 16 жылжымалы диагностикалық зертхана бар. Қазақстандық бағдарламаға ресейліктер қызығып, енді бұл жүйе көрші елге де енгізілмек. Студенттер үшін жағымды жаңалық, елімізде 1 қыркүйектен бастап шәкіртақы өседі. Тиісті тапсырманы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке жүктеген болатын. Атап айтқанда, бакалавриат студенттерінің шәкіртақысы 20%, магистранттар мен докторанттардың шәкіртақысы 15%, техникалық және кәсіптік білім студенттерінің шәкіртақысы 50%-ға көтеріледі. Бүгін премьер-министр Әлихан Смайылов үкіметтің тиісті қаулысына қол қойды. Павлодарда спорт күніне арналған концерт өтті. Шоуды Жібек жолы телеарнасы ұйымдастырды. Бастаманы облыстық әкімдік қолдады. Ертіс Променад сахнасында қазақстандық эстрада жұлдыздары өнер көрсетті. Тыңдармандардың көңілін Қазбек Құрайыш, Ерболат Құдайбергенов, Ақтоты Болышев әсем әндермен бір серпілтті. Исабай Захватындағы жергілікті филармонияның солистері де өнерлерін ортаға салды. Мереке бірнеше сағатқа созылды. Айта кетейік, Павлодар Ертіс Променад жобасы бар жалғыз қала. Мұнда әр демалыс күндері жазда түрлі акциялар, концерттер өтіп тұрады.
бұл спорт сенің серігін атты арнайы мерекелік жобаны Қазақстан Республикасы президентінің телерадио кешені мен Жібек жолы телеарнасы павлодарлықтарға тарту етіп отыр. Бұл шараның басты мақсаты спорт күнін аясында бұқаралық спортқа көңіл бөлу, бұқаралық спортты тұрғындарын арасында кеңінен насихаттау. Құрметті көрермен, күннің өзге де айшықты жаңалықтары туралы сағат 15:00-де және кешкі қорытынды шығарылды айтамыз. Ал біз сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.